batırdım.
Kudüs'ü. Ortalık zıkkında. Ulan ortalık. Assalamualaikum. Nasıl bakalım? Nasıl çıkıyor? Uşuyla otayın dipleri. Otayın dipleri. Yok lan, kurum bitiyor şey. Jumbo. Sıraş. Nermenli madem. Thank you.
Thank you.
Басынан үстелімнің жаңа тұрдым. Өкініп өмір жайлы өлең жаздым. Отырып қойынанда қара түннің. Тағы да таң атырдым. Таң атырдым. Қайырсын қиялымның қанатын кім? Таң атып қойды айтпесе қара түннің келебет құшағында қала тұрғым. Әли тілеген жалғасұлы 1990 жылдың 13 мамырында Атырау облысы Исатай ауданы Хамит Ерғалиев ауылында қарапайым шаруа отбасында дүниеге келген. 1997 және 2008 жылдар аралығында Хамит Ерғалиев ауылындағы Новобогат орта мектебін тәмамдап, сол жылы жанұя жағдайына байланысты Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласына қоныс аударған. 2008 жылы 18 жасында Жаңаөзен қаласы оқушылар шығармашылығы үйіне жұмысқа орналасып, Ақсұңқар балғын ақындары үйірмесін құрып қызмет атқарған. 2009-2012 жылдар аралығында Жаңаөзен мұнай және газ колледжінде техник-механик мамандығы бойынша білім алған. Бүгін Тілеген Әли атты ақын бауырымыздың кешін өткізіп жатыр екенсіздер. Кеш құтты болсын, өлең тойы құтты болсын. Лирикалық өлеңдердің авторы ретінде менің рухани інім ретінде жақын тұтып, жақсы көріп жүрем. Сондықтан мына кешінің болып жатқаны бізге үлкен қуаныш. Тілегеннің түлеген шағын көріп, бүкіл жұртшылыққа танылған шағын көріп, әлі талай қуанатын болайық. Жортқанда жолың болсын бауырым, өлең көгіңде қыран ұстай, самғай бер, жарқырай бер, жұлдызың жарқ болсын. Мектеп қабырғасынан бастап түрлі байқауларға қатысып, аудандық, облыстық сайыстарда топ жарып, мектеп абыройын асқақтата білген үлгілі шәкірт. 2007 жылы Талдықорған қаласында өткен оқушылар арасындағы бірінші Мұқағали оқуларында жазбақындар номинациясы бойынша жүлдегер. Атыраудың топырағынан түлеп өссе де, ең алғашқы өлеңін Маңғыстауға келіп жазған. Фариза Оңғарсынова апамыз секілді, Тілегеннің де ең алғашқы өміршең өлеңдері осы Маңғыстау топырағында, оның ішінде Жаңаөзен қаласында өмірге келген. Ол сол үшін Маңғыстауда Жаңаөзенді ерекше жырға қосады, ерекше сүйеді. Өзінің бір өлеңінде таңым сенде атқан үшін, күнім сенде батқан үшін, мен тағдырға разымын, махаббатым, мақтаншым Маңғыстау дейді. Осы бір шумақ өлеңнен Тілегеннің Маңғыстауға деген шексіз махаббатын аңғаруға болатындай. Ол тағы бір өлеңінде Атырауда қала алмадым, Алматыға бара алмадым, сенен жақын таба алмадым жаныма, батырлардың қаласы деп, қалалардың дарасы деп, беу Жаңаөзен саған келем сағына дейді. Поэзия қағанаты бағдарламасы дүниеге келген кезде біз тізім жасадық, сол тізімде Тілеген Әли де бар болды. Өзінің жолын Асылбек Жамбырбайға ұсынды. Мен қатты таңғалғаным, негізі өмірде ақын көп, жақсы ақындар көп, жақсы жазатын ақындар көп. Бірақ көбінде адамгершілік жағы кемшін түсіп жатады. Адамда біреудің тағдырына алаңдау деген, біреуге жолын беру деген, біреу үшін қызмет қылу деген қасиеттер жоқтың қасы, оны мойындау керек. Сол қасиеттердің Тілеген Әлидің бойынан көріп, ерекше сүйсініп қайттым. Тілеген, саған құрметім зор, поэзияңа да құрметім зор. Сенің бүгінгі кешіңе мен шын жүректен зор табыс тілеймін. Өзім көкірегімде барлық аяулы армандарым орындалсын. Тоштан ең биік шыңын бағындырған тілектеспін. Иә, Тілеген Әли арман қуып Алматыға бара алмады, өз армандаған оқуға түсіп, тіл маманы да бола алмады. Бірақ ол өзінің отты өлеңдерімен осы шапшағын ғана қалада талайды тамсандырған, талайды мойындатқан талантты ақын. Маңғыстаулық жас ақындар ішінде өзімнен кейін шыққан бірнеше ақын бар. Солардың бірі, және бірегейі Тілеген Әли. Тілеген көптеген лирикалық, сыршыл, нәзік ойлы көркем өлеңдерімен көпшілікке таныс. Әсіресе әлеуметтік желіде көптеген оқырмандары бар. Әрине ол көп жазбайды, аз жазса да саз жазатын ақын. Оның осы уақытқа дейін бірде бір жыр жинағы жарық көрген жоқ. Бұл да бір кем дүние. Осындай талантты жастарды қолдау керек. Оларды қолдау арқылы біз ұлтымызға, ұлттық өнерімізге
қызмет етеміз. Елім деп өткен ер жалау, Каспий достық теңізі. Жарының бір ауылы Дәулет Ала. Ел тірегі Астанасында республикалық жазбақындар байқауларында кілең бас бәйгені қанжығасына байлап, қаламыздың абыройын асқақтата білді. Иә, ақынның отанына, ұлтына, тіліне деген ерекше құрметі мен толассыз ізденісі кейінгі ұрпаққа жол көрсетер шамшырақ секілді. Поэзия ақынның ақиқат шындығы, сөзінде моншақ боп өріліп тұр мұңы. Поэзияға жайып жұлдызды түн менен, қап-қара сол түннің түрілген түндігі. Поэзия ол сұлу қазақтың аруы, дәрусіз емдейтін жанымның дәруі. Поэзия сезімнің селт етер сазы да, ғашықтар араса махаббат қаруы. All right.
Assalamualaikum, ardaqta qayın. Qayırlı kesh, qurmetti öner süyer görermen. Respublikalıq aqındar bayqaularının jüldegeri, tanımal ənderdin avtora, qalamınan tuğan tuğındılara, qazaq jastarına dem berip, jüreginen orın alğan, darındı jas aqın, Tilegen Aliydin Bağdarşam Ğumır atta, respublikalıq dengeyde ötergen, ötetin şarmaşlıq keşine, qoş keldiñizder. Кеш қонақтары еліміздің жарық жұлдыздары Алматы қаласынан Марат Балмырза, Шымкент қаласынан Эльмира Шоңай, Қарағанды қаласынан Жандос Султан және өз өңіріміздің өнерпаздары ақын сазгер Тілеген Алидің шығармаларын қалың көпшілікке ұсынады. Бүгінгі кеш шымылдығын ашу үшін алғашқы құттықтау сөз Жаңаөзен қаласы әкімінің орынбасары Байжанов ғалым Лұқпанұлына беріледі. Қадірменді ағайын, құрметті жерлестер, бүгінгі кештің қонақтары, бүгінгі Тілеген Әлидің Бағдаршам ғұмыр шығармашылық кешіне баршаңызға қош келдіңіз. Енді біздің жас ақынымыз туралы жаңа көптеген мағлұматтар алдыңыз. Жалпы осы жастай Жаңаөзен қаласынан өзінің жұмысын бастап, бүгін міне жас ақынымыз республикалық деңгейде танымал ақындардың бірі, дүлдүл ақындардың бірі. Осы кешке бүгін әсерлі сезімде болып, жақсы кеш болуына тілектеспін. Сонымен қатар Жаңаөзен қаласы әкімінің құттықтауын, Айбек Қосуаулының құттықтауын жеткізуге рұқсат етіңіздер. Құрметті кешке жиналған ағайын, ең алдымен баршаңызды қош келдіңіздер айта отырып, бүгінгі өлең тойы, поэзия тойы баршамызға құтты болсын. Ақындық Алланың берген сыйы. Сөз құдіреті тек жүрегінде гүл өсіп, көңіліне көктем орнаған, құшағына күллі азаматты сыйдыра алатын, махаббатқа ие болатын жандарға қонады. Маңғыстау өңірі тарих батырлықтан бөлек дарынды сөз дүлділерде елімізде сөз зергері дана Әбіш Кекілбайұлы, әйгілі Есенғали Раушанов, Сабыр Адай, Светқали Нұржан сынды алаштың мақтаныштары ақындары біздің Маңғыстаудан шыққаны мақтаныш тұтамыз. Сол ағаларымыздың өкшесін басып келе жатқан өнерлі дарындарының бірі бүгінгі Бағдаршам ғұмыр атты шығармашылық кештің иесі ақын сазгер республикалық ақындар байқауының жүлдегері танымал әндердің авторы Тілеген Әли. Фариза Оңғарсынова мен Табылды Досымов тау тұлғаларды тудырған Атырау топырағында түлеп ұшқан жас түлек бұл күнде Маңғыстауға келіп өлең өлкесінде өз орнын айшықтап өз қолтаңбасын қалыптастыра білген қанатты жас ақындардың бірі. Бүгін кешке берісі Ақтаудан, алысы Алматыдан, Тілеген туған жері Атыраудан атарнап арнайы келіп отырған арнайы бәрі Тілегеннің шынайы оқырмандары мен жанашырлары. Жүзден астам өлеңі бар, 60-қа тарта сазы мен орындалып жүрген әндердің сөздерін жазған алдағы уақытта Бақсайда қалған балалық атты поэзиясының бірінші жинағы жарыққа шығатын жалынды жырланған жастар жарысқа жаттап жүрген бауырымыздың ең алғаш шығармашылық кеші құтты болсын. Өлеңдері алар биігі көп болсын деген біледі. Құтты болсын тағы да. Құрметті көрермен, ендеше кезекті ақынды марапаттау рәсіміне береміз. Жаңаөзен қаласының әкімі Қосуақов, Айбек Қосуақов мырзаның алғысын жеткізгіміз келіп тұр. Ұлтымыздың төл өнері, сөз өнерін серік етіп, шешен тіл, жүйрік ой мен жігерлі қоғамдық қызмет көрсеткені үшін Тілеген Жалғасұлы Әлиге алғыс жарияланады.
Adırmendi ağayın, şimdi kala akımın kutuktağın jürgüsü oğup bergendi, Jağaözen kalasının akımın atınan süy kürmetli retinde, osınay jaka, jas akımımız kolda retinde tulpar var. Son de kabul alınız. Marapatınız kuttu bolsun. Kürmetli körermen, kosumşa akbarat, Қазір осы концертте алыс жерлерде болып концертке келе алмай қалған қонақтарымыз болса, YouTube желісінде тікелей трансляция жүріп жатқандығын өздеріңізге хабарлаймыз. Бұл концертті YouTube желісінен Тілеген Али, Бағдаршам ғұмыр деп іздеп тауып тамашалай аласыздар. Ендеше бүгін айтылатын әндер, оқылатын өлеңдер, тіпті жүргізушінің оқитын өлеңдері, яғни менің оқитын өлеңдерімнің өзі түгел ақын Тілеген Алидікі. Мұқағали ағамыз мені поэзиямнан бөліп қарамаңдар дейді. Ендеше ортаға өздеріңіздің ыстық қошемет ықыластарыңызбенен сахна төріне бүгінгі кештің иесі Али Тілеген Жалғасұлын шақырамыз. Қошемет құрметтеріңіз. Assalamu alaikum, ardakta gayın, kadirli jırsiyer kavim. Ölen toyu kuttu bolsun, Kazak'tan karoleni jasasın. 2008 yılı Atırau oblısından, Hamid Ergalev ауылынан осы Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласына қоныс аудардық. Соған да биыл 14 жыл уақыт өткен екен. Әрине қандай қиырда жүрсек те, әркімнің туған жері жүрегінде өмір сүреді. Сондықтан бүгінгі кішкентай ғана шығармашылық кештің алғашқы өлеңін ауылдан бастағым келіп тұр. Туған ауыл тірлігің танысмаған, танысмаған қастерлі қамыс қалам. Қадіріңе жетсем деп талап танып, қанат қағып өзіңнен алыстағам, алыстағам араға жылдар салып. Гүлдаңсадық ол рас, қырдаңсадық. Туған елін соншалық құрметтейді, туған жерін сүйелса кім қаншалық. Сездірмеген екенін нала мұңның, Бақсай көлде ізі бар бала күннің. Бауырыңа бір шумақ өлең жазып алғаш сенде ашылған тала болдың. Кездер есте өріске малайдаған, есім алсам артыма қарай қалам. Ең бақытты шағым сен балалығым, қайта бала бола алмас алайдадам. Бақсай көлдің шетінен аулақтырып, қара балық ұстаушы қармақ құрып, бірақ бізді балғынмен қоштастырып уақыт патша әкетті аулақ күліп. Мөлдіредік, ол кезде нәрестедік. Ойлап тұрсам бұл күнде бәрестелік. Даламызды сүйеміз сол үшін бе қала бізді жатқан жоқ әлескеріп. Туған ауыл, жанымның жарқылысың. Сенсіз менің жаным мұң тартынысың. Сенде менің ағайын бар туысым. Сен тәңірдің сыйлаған тартуысың. Туған ауыл, тірлігің танысмаған. Қабыс қалам, басынан бағы ұшпаған. Сені біреу мақтаса, қуанамын. Сені біреу даттаса, намыстанамын. Мен тұратын мекенді өзен дейді. Өзен, өзен бәріне төзем дейді. Жер ананың төсінен тамған сүтті өзен бейді, әттең ай, өзен бейді. Өзгерте алмас өзенді ешбір ағын. Өзен, өзен басынан кешті бәрін. Қитығына сәл ғана тиіп кетсең қайта бастап кетеді ес Құранын. Өзен десе өлеңді өрлетемін. Өзен, өзен өлмейтін өрмекенім. Досым сен де біліп жүр бұл өзеннің мәңгілікке орны төрде екенін. Тек өзенді сыртынан даттама сен. Өзен, өзен бір ғала жатқан әсем. Ақтайқындай білетін ақыныңмын, мақтайтындай болмаса мақтама сен. Жер іздесең алысқа кететін ең. Өзен, өзен дертіңе ететін ем. О жолаушым, жер иек осы жерде, бір бекеттің түсіп қал бекетінен. Қараны дәйім қалықтап ұшқан көгінде, тұлпар мінезді бәйгеден қашпас тегінде, о Қазақстан, Қазақтың ата мекені, қарышта дамып бір қадам кері шегінбе. Бұл өмір кәдімгі Бақташам, кәдімгі Бақташам аңғарсаң, үш түрлі өмірдің кезеңі.
Üç türde özgerip janğan şam. Sarı tüs, müp müldür şağımız. Sarı öz balapan şağımız. Ananın jıp-jılık şağın panalap şürgün kez bärimiz. Бақытты қымыр кешкін келеді, бақытты болу өскін келеді. Мен үшін қымбат байтақ даладан оқтың даусы естілмегені. Алаңсыз ойнап күлгім келеді, әдемі жерде тұрғым келеді. Мен үшін қымбат сұлу шаһарды ешкімнің бұзып білдірмегені. Періште кезім тамашамына, түспесін таңба бала шағыма. Үлкен адамдар, бөбектеріңнің балта шаппаңдар болар шағына. Осынау қилы заманда мейірім керек, мейірім керек адамға. Бүлдіршіндердің тілегін жолдадым бүкіл ғаламға. Тыныштығының бағасы алтыннан қымбат қараша. Бейбітшілікті қалайды әлемнің барлық баласы. Болса да бөлек түріміз, болса да бөлек тіліміз. Бүлдіршіндердің тілегі тек бейбіт өмір біліңіз. Болса да бөлек жеріміз, болса да бөлек тегіміз. Бүлдіршіндердің тілегі бейбіт күн кешсін еліміз. Әлемде достық орнасын, қасірет қайғы болмасын. Жуамасын сіз сәбилер, жаумасын көктен қорғасын. Тағдырдың спей түнегі, татылық болсын үнемі. Бейбітшілікке соғады, бүлдіршіндердің жүрегі. Әлем тізгінін көгімде менің күлсе күн. Тұғыры бейік тәуелсіздігім, арқан деп білем бұл сенің. Бабаларымның әз әнімсің, талай жыл болдың арманшым. Қадірім қымбат, қазағың үшін, тәуелсіздігім тәубамсың. Тәуелсіздігім, тәтті әнім менің, айтатын әрбір таңдағы. Тәуелсіздігім, мақтаным менің, бабаларымның арманы. Тәуелсіздігім, ардағым менің, көгімде күлген ай күнім. Тәуелсіздігім, бар бағым менің, баға жетпейтін байлығым. Қазақстандай шаңырағы бар, ешкінге бермес тізгінім. Ел таңба, көк ту, әнұраны бар, тәуелсіз елміз біз бүгін. Бақыттың бізге көші бұрылды, таңыма тәуба әр атқан. Тілегім жалғыз осы күнімді мәңгілік қылшы жаратқан. Дұшпан елге жол атпаған, досқа сырттан оқ атпаған, сан мың қайғы бастан кешіп, қасіретті жол аттаған Маңғыстау. Күнәдан пәк, аппақ далам, ар намысын таптатпаған, арам ниет азғындарды босағадан аттатпаған Маңғыстау. Бастан кешкен талайы бар, сырға толы маңайы бар, жеті қайқы жырлап өткен сегіз арыс адайы бар Маңғыстау. Сайрап тұрған азаны бар, қайнап тұрған қазаны бар, адамзатты ғашық еткен қарт Каспийдей ғажабы бар Маңғыстау. Абыройы, айбыны бар, көктен күлген ай күні бар, қара жерден атқылаған қара алтындай байлығы бар Маңғыстау. Елі, бөкен, керегі бар, көп бойнақтың үйірі бар, ғасырлардың куәгері, бес шоқыдай биігі бар Маңғыстау. Өркенетке қосары бар, аумал келсе көш ақылар, бірлік отын жылдар жақар, отпан таудай ошақ бар Маңғыстау.
Тарих берген бағасы бар, жұмбағы мол даласы бар, әулегесі данасы бар, бір бекеттей дарасы бар Маңғыстау. Қашағандай ақыны бар, Иса, Досан, батыры бар, сардаладан аңқып тұрған бош осандай әтірі бар Маңғыстау. Төзде жұртқан тағысы бар, бойда жігер намысы бар, аңыз өлге болатындай абыз кеуде әбіші бар Маңғыстау. Терең кеткен тамыры бар, көркем сөздің мәнін ұғар, алдалашқа қадыры бар, Светқали сабыры бар Маңғыстау. Күнім сенде батқан үшін, таңым сенде атқан үшін, мен тағдырға разымын, мәңгі бақи мақтанышым Маңғыстау. Сақта бөтемін. Бұл жаңа Қазақстан, бұл жаңа Қазақстан, татулық жолын таңдаған. Бұл жаңа Қазақстан, бұл жаңа Қазақстан, көрімде қырандай самғаған. Жаңарған даламыз, ауыл қаламыз, туған ел бізді аяуланамыз. Күш салып бабамның аманатына, бірлікте болсақ бас қатан бек бағамыз. Бұл жаңа Қазақстан, бұл жаңа Қазақстан, татулық жолын таңдаған. Бұл жаңа Қазақстан, бұл жаңа Қазақстан, көрімде қырандай самғаған. Сақтасын еске әр адам, бұл өмір деген аламан, аламан мұнау өмірден жүлдіңді ал сен де қалаған. Мәреге дейін сәл шыда, бұйырған жүлдің бар сірә, өзіңді өзің қайра да, өзіңді өзің қамшыла. Тізгінің досым қолыңда, жаңылма өмір жолында, міндетің алға ұмтылу, сол міндетіңді орында.
Оңайлык менен шегинбе, жылкы мениз бар тегинде, сүрүнсөң кайта турашап мериге жетпей жеңилме, жасканып текке жалтарма, коргайды сени мэрт Алла, аргымак досум алганы, тәвекел кылда тарталга. Казак жигиттери жасасын агайын. Жигиттери Казактын кыл аттабан, жеңилүүдө эч кашан унатпаган. Омарына бабасын үлгү кылып, тогоруна мәңгелек тораттаган. Көк байрагын колуна улатпаган. Жигиттери Казактын кара сыры, ким жетеди олардын багасына. Шаланга түсүрген сабасына ол абырой сыйлайтын алашыма. Жетінен дарын дәрі, жүрегінде белгілі жалым бары. Қалайсыңнан сүріндей келе жатсаң, тектілік қой бұл сенің қаныңдағы. Алға алға қазақтың нарғылдары. Қазақтың жігіттері, намысын таптатпаған. Кәдімгі бағдаршам аңғарсам. Үш түрлі өмірдің кезеңі, үш түрде өзгеріп жанған шам. Жасыл түс, жалынды жастығың. Махаббат сезімге маскүнің. Тойлау мен мереке мейрамды, ойлау тек басқа емес, бас мұңы. Сен оның көзіне қара. Көзінде таң нұры жатыр. Жүрекпен көре білгенге жүректің зар мұңы жатыр. Сен оның көзіне қара. Көзінде барлығы жатыр. Сүйсе де қосыла алмаған ғашықтар тағдыр жатыр. Сен оның көзіне қара. Жай ғана қарашы гүлім. Қаншама қасірет жатыр ішінде қарашығының. Сен оның көзіне қара. Қараша мөлдір емес пе? Мен сенің мөлдірлігіңді
осылай көрдім емес пе? Сен оның көзіне қара, ғажайып әлем емес пе? Қараша көздері сенің көзіңдей әдемі емес пе? Сен оның көзіне қара, еріксіз емренесің. Сен оның көзіне қара, көзінен мені көресің. Заманстайдым жүрегімде бар бір қыз енді күміс табыспайдым екі бөлек тағдырымыз ол мен үшін мақал еді басқа бір қырманы сол жандеске сала берді түнгі қала шамдары түнгі қала түнгі қала түнгі кеудемдегі тірісілсен кімді қара кімді қара кімді кімді ұнатып жүрсің сен Сәлеметсіз бе қазақтың қызы, қасы мен көзі қап қара. Қылығы көркем ғажаптың өзі, мінезі ұқсас мақтаға. Сәлеметсіз бе қазақтың қызы, бұрымы асқан белінен. Тегіне тартқан ғажаптың өзі, кер мұралсынды, кермен. Маржандай аппақтысынды көрдім, еркелегені тәттедай. Осындай қызды түсімде көрдім. Оянып кеттім, әттең ай. Музыка.
Şaşına baylap bantigin, üstüne kiygen fartugin. Esimde bizdin sınıptas ädimi bir kız bar tığın. Ölgülü kız et şını men, sabahtan mülde kalmaytın. Men odan, ätten ol birak kitaptan közün almaytın. Ten görmesedim eşkim men, däl munday kız jok, ol şal kız. Sınıptın barlık balası, sol kızga kaşık bolğan biz. Umutkan jokpın ol kızdı. Есімде, бәрі есімде, соңғы рет вальс биледік, мамырдың 25-інде. 11 жыл өтті зымырап, алыстап кетті арамыз, қайда жүрекен бұл күнде, ақ бантик таққан қарағыз. Ay gülüm, kuşak ben oynaydın biredim. Ağasızdı jaksı görem de uçedim. Küp kışkın tay bolıp alıp jüredim. Mahabatı tüsünmeysin ol kızdı. Balalık ben aytkanımdı biledim. Benim 15 yaşında ağa taylap jürüjedim qasımda. Ben tanımay kaldım seni basında. Sen bu jetip kalıp Benim 15 yaşımda ağa taylap jürüjedim qasımda. Sen bu jetip aydalıpsın asında. Vakit bitken jürüdim
Çıka geldin aldın Eske salıp balalıktın bal günün Bağım belge sorum dekin bilmeyimin Sağan kayta joluktırdı tağdırın Sen kaytala baytıp birşi del bugün Sol gezde göz sözlerinin varlığı Benim 15 yaşında Ağataylap jürüşedim kasımda Ben tanımay kaldım seni basında Sen bu jetip kalıpsın kuyrasında Benim 15 yaşında Ağataylap jürüşedim kasımda Sen bu jetip aydalıpsın asında Vakıt yetken jüyürge dırasında Жаңгөзен барстарма қошемет деп отырайық. Жігіт дос бола ма? Болмайды. Сен ойыңнан шығара сал ондайды. Бір-бірімен дос боп жүрген қыз жігіт бір-біріне ғашық болып сорлайды. Қыз бен жігіт дос бола ма? Жоқ гүлім, болады деп берді саған оттығым. Бір-бірімен дос боп жүріп ақыры бір-біріне қосылғандар көп бүгін. Басқа жанға ауып жүрме аңсарың, басқа жанға арналама бал шағың. Онда саған айтатындай төгім жоқ. Мен де артыңнан жүгіруден шаршадым. Енді сені ойламаймын, бармаймын. Енді мен де өз жолымды таңдаймын. Мен де саған хат жазбаймын түнімен. Мен де саған қоңырау да шалмаймын. Осы өлеңді оқып алда, көзілдір. Саған жазған ең ақырғы сөзім бұл. Қайда, кім мен жүргенде шаруам жоқ. Не қылсаң да, не істесең де өзің біл. Менің жаным бола алмайды саған қас. Алаңдама, ертеңіне қадам бас. Жақсы жігіт іздеп қара. Таппасаң, хабарлас. Ассаламу алейкум. Kızgılgın gizli komurlar
Xabarlaspanız, xabarlasıp jür, mağan basqa qız. Kez kelgen kezde qoñırau şalıp, kezdesken kezde amandaspanız. Siz mağan endi xabarlaspanız, xabarlasıp jür, mağan basqa qız. Kez kelgen kezde qoñırau şalıp, kezdesken kezde amandaspanız. Kez kelgen kezde qoñırau şalıp, kezdesken kezde amandaspanız. Xabarlaspanız. Rahmet. Бүгүнгү куанышка жиналган конактар, бүгүнгү салтанатты түрдө неке тиркөө рәсмин баштауга рұқсат етиңиздер. Сиздерди ерлер-зайыптар деп танып, куттуктап коюуга рұқсат етиңиздер. Эй, бойдактар, аяулы жарымыз кайда? Жанья жайлы шырқайтын әнимиз кайда? Багымыз кайда? Салтанат сәнимиз кайда? Жалгыздыктан да адамның жанымыздайды, ә? Өдеміз қайды? Әкеге анаға берген. Кеттіме ұшып тағы да далаға желмен. Абысын күтіп бұйылда қалама женген. Ұялып біттім бойдақ деп, қараған елден. Достар да жүр ғой, қысылып досымыз деуге. О, қашан ақыл кіреді осы біздерге. Адал сүт емген бір қызды жар етіп алсақ, өздері ақ сиреп кетерек көшімізге. Сийлер қашан, көңілді торлаған күдік. Жараттым әлде, бізді Алла сорладан қылып, үйленемін деп уәдені үйіп төккенде, алдар көсені кетеміз жолда қалдырып. Жалындап тұрған шағыңда тамаша мына, бойдақ боп жүрген біздерге жарасады ма? Көрпе құшақтап жатқанша кілең бойдақтар үлес қосай халықтың бағасанына. Үйлендіп мені кім келіп қамшыламады? 30 жыл күтті, керек ау сәл шыдағана. Үйлену керек, жігіттер, үйлену керек. Сылтауым бітті, сендерде бар шығар әлі. Енді мынау төтенше жағдай болмағанда, баяғыда үйленетін едік қой. Жетудың саған жолы бар қандай, қалдық қой әттең жолы қадамай. Ойлаумен сені жомыр жүректе, төтенше жағдай орын алғандай. Төрт қабырғаған таңылған күннен, сабырым қалмай жанымда мүлдем. Сағыныш деген жоқ балы дерттің, асқынып кеткен шағымдамын мен. Тосқауыл қойсын бекеттерім ейлі, ақылым қорғыр жетектерім ейлі. О, менің алып сағынышыма, блокпостарда төттеп бермейді. Сағымдың сенде еркен білемін, соны ойлап жаным көртенді менің. Үкімет қойған талап тәртіпке, көндіре алмай жүрден тек жүрегім. Сағыныш берді көктем мендеге, қал алмай декем шектелген күйде. Амалын тауып бір кездесек, тастап шық бірақ бетпердеңді үйге. Тосқауыл қойсын бекеттерім ейлі, ақылым қорғыр жетектерім ейлі. О, менің алып сағынышыма, блокпостарда төттеп бермейді. Thank you.
Жүрегім тағы да өкпелі, өйткені мұң болып өбесіз. О, менің жанымның көптемі қоштаса бересіз, негесіз. Кеудеме қалдырмай еш үміт, бақытсыз еткіңіз келеді. Өшпеген сезімді өшіріп, қош деген сөзімбе керегі. Аман не, мұл қалмын ондайда, қоштасу сіздегі көзірме. Кешірші десеңіз болмай ма кесірді тигізбей сезімге. Мойымды мұңдарым мүжісін, кетерем бұғанда жоқ айла. Айтыңыз қоштасу сіз үшін, кешірім сұраудан оңай ма? Қайтейін, басымды иемін, орындап жүректің жарлығын. Себебі тек сізді сүйемін, о менің тәкаппар тағдырым. Сезімге қоймаймыз нүкте біз, онсызда емес қой аз қайғым. Қоштасу хатымды күтпеңіз, бәрібір жазбаймын. Ұйықтама, ұйықтамашы оян еркем. Кеудемді қуанышқа боя көркем.
Өмірдің өзі бізге әлді айтап, ұйықтатып мәңгілікке қояды ертең. Ұйықтама, жұмба жаным жанарыңды, тыңдашы оқып берем жан әнімді. Екеуміз жарқыраған қос жұлдыздай, ұйқысыз қарсалайық жаңа күнді. Ұйықтама, айқастырма кірпігіңді, ұйқысыз өткіз жаным бұл түніңді. Жапқандай боп тұрады сен ұйықтасаң, тақтырдың тас қараңғы болты күнді. Ұйықтама, оян шенді, тұршы күлім. Өткінші бұл өмірдің білші құнын, ұйқысы жүрегіме керек боп тұр. Қалқамау, қырсық үнім, қырсық үнім. Ұйықтама, ұйықтамашы оян еркем. Кеудемді қуанышқа боя көркем. Онсызда өмір бізге әлде айтап, ұйықтатып мәңгілікке қоя дертең. Ассаламу алейкум, жаңызен көңілдерек қошеметі отырақ. Мен саған өмірімнен орын беріп сен дедім гүл көктемім. Сен маған жүрегіңнің төрін беріп тәрілді құрметтедің. Өзіңнен басқа жанды енді менің көрмейді мүлдем көзім. Жалғыздық жүрегіме ем білемін жанымда жүрген кезін. Сен менің королева, мен сенің королің. Мен ғана білем сенің жүрегіңнің паролің. Ал енді сахнаға сіздердің ыстық қошеметтеріңізбен бүгінгі кештің авторы Тілеген Алиді шақырып, өз дауысымен жалында жырларын тыңдасақ дейміз. Қарсы алыңыздар, сахнада Тілеген Али.
Бүгүнгү Багдаршам Гумуратты эң алгачкы шарамашылык кешиме тагы да мәрте кош келиңиздер. Осы залда мени өмүргө келген аяулы анам Аскар Тоо аким отур. Сол кишилерге бир кошемет болса ордона туруп койуңуз. Менин өмүрдөгү эң кымбаттарым, байлыктарым осы эки адам. 20 жашымда әкеме жазған өлең бар еді. Әкеміз Сварш. Уақыт ұры ажарын ала қашып, әкем менің 50-ден барады асып, әжімдермен жүрсе де жағаласып қартайған жоқ. Ол әлі бала қашық. Көтерсе де тағдырдың жүгін мейлі, Асқар тауым бәрібір бүгілмейді. Шешемізбен ойнайды, күнім дейді, шешем байғұс соны естіп күлім дейді. Әжім басып, кетсе де шаша қарып, әкем менің ұзақ жыл жасар анық. Кей кездері даладан ішіп келіп қызметін жасайды асабалық. Ол ішкенде бәріміз құлпырамыз. Сосын айтады бір түн аңыз. Әкемізді әйтеуір аш қылмапты талай қыста қатқан мен мұртына мұз. Тамыры біз ендеше көктейді мен. Әке десе жалында от күйген ем. Қай баласың дегенге мақтанамын Сваршықтың ұлымын деп кейде мен. Әке, маған өмірді көп ұқтырдың. Бұл күндері мен де бір бүріктілмін, жастығыңды сағынсаң маған қарап, 20-дағы өзіңді жолықтырған, мен де сенің ағарған шаштарыңнан 50-дегі өзімді көріп тұрмын, әке. Ақынды мендей көрдіңдер мекен, қарап ет. Қаншама қызға өлең жазса да, өлең жазбаған ана деп. Ақынды мендей көрдіңдер мекен, ақындығы да шамалы. Ана деп өлең жазатын кезде жазбай қалатын қаламы. Шындығым осы алдыңыз дана, дәрменсіз менің дарыным. Ол үшін мені жазғыра көрме жарық сыйлаған жарығым. Ақтаймын ана аппақ сүтіңді, үмітпен маған қарай жүр. Өліп кетпесем жазамын сізге өлмейтін әлі талай жыр. Әжімің қымбат келбетіңдегі, ақ шашың қымбат тараған. Жұмағым менің жер бетіндегі, тек аман жүрші жананам. Сіздер қарна, жүрегінен жолдаған.
семенен қабылашы баланы. Шарулардың құрметіне қабылдаңыздар. Көңілдегі отырайын, жан өзен. Бір көргеннен жүрегімді еріткен, жаным неткен көріктен. Сендей қызды алғаш рет көрім, сенше бұрын мендей жігіт көріппін. Сенің көркің арман болған талайға, жүрегімді жаулап алам қалайда. Сұлу қызсың әлемдегі екінші, біріншісі бола алмайсың алайды. Сенің көркің арман болған талайға, жүрегіңді жаулап алам қалайда. Сұлу қызсың әлемдегі екінші, біріншісі бола алмайсың алайды. Аруларды айдай сұлу атанған, жинап алып жаханнан. Салыстырып қарар табыласың сен алдыңғы қатардан. Сен жалғызсың бір асыл боп қап қойған, арылмаймын саған деген дәт ойдан. Сұлу қызсың әлемдегі екінші, біріншісің менің әкем ап қойған. Сен жалғызсың бір асыл боп қап қойған, арылмаймын саған деген дәт ойдан. Сұлу қызсың әлемдегі екінші, біріншісің менің әкем ап қойған. Сұлу қызсың әлемдегі екінші, біріншісі бола алмайсың алайда. Сен жалғызсың бір асыл боп қап қойған, арылмаймын саған деген дәт ойдан. Сұлу қызсың әлемдегі екінші, біріншісің менің әкем ап қойған. Сұлу қызсың әлемдегі екінші, біріншісің менің әкем ап қойған.
барлығын айтып біттік те, жалғыздық пенен достастық. Осындай бақыт күттік пе, қосылмай жатып қоштастық. Бос арман бәрі, бос үміт, көңілдер қалды жабығып, атыңды ойдан өшіріп ұмытам дедің. Ал ұмыт, ұмытшы мені, жәрей ма? Қаласа соны жан егер, сағынған шақта алайда хабарласпауға уәде бер. Жолдама маған хатты да, қоңырау шалма мүлденді, бір көткен қимас шақты да, ұмытатуым күн келді. Баянсыз менің бағым ай, мұңымды мейлі езеле, өте шық мені танымай кездесе қалсақ көшеде. Жүрейік бөлек жолдармен, мен жүрген жерге жолама. Сен үшін оңай болған мен, мен үшін оңай болама. Тағы да баттым сан ойға, кеудемді басып зілдей мұң. Бәріне төсем алайда, жүректі қайтем, білмеймін. Азайды жан мұңдарым, есті сөз ғашық қып бірден мені, жүректім мен қорладым. Аяулы ғашығым, өзіңмен асылым, қонардай басқа бағым. Сезімің жасырым, айтпайсың ғашығым, о менің жақсы адамым. Мәр-мәр мүсін ботадай көзіңнен төгілген нұр жайнатты жалғанды шын. Өзіңмен бір көтсем өмірден бұл арман не арман қосым. Сезімді үдеттім, өзіңді жыр еттім, мөп-мөлдір топтынығым. Көңілге күліктін, сендегі жүректің бақытты тұтқынымын. Өзіңнен басқаға қарамаспын, жанымда жүр әппағым. Жүректің есігін саған аштым, жүрекпен ұнатқаным. Жүрекке әмірін жүргізген әр үнім, өзіңсің жан нұрыда. Сен сүйген аруым, барда жарығым, ризамын тағдырыма. Аяулы ғашығым, өзіңме масылым, қонардай басқа бағым. Сезімің жасырын, айтпайсың ғашығым, о менің жақсы адамым, о менің жақсы адамым.
Bakar ya, bar mısın baldahtağa? Bir basında kayğının bar batpana, köz aldında soğustun karlak bana, kulağında jurtının zar kakkana. O kar ya, ar mısın baldahtağa? Otan üşün ot kişu saldat bağa, maza bermey jürmeken ar jaktağa, қанды көйлек достардың аруақтары. О, қария, тұрмысың қарғаптағы, еске түсіп соғыстың зардаптары, сен кешпеген ақпанның бармаққары, қаламымнан сияма, қан баққана. О, қария, сүйенген балдағына, шүкір айтып отырсың ба таңға мына, реңіңнен байқадым, Реніш бар, бейбіт елде туылған балдарыңа. О, қария, отаным жүргегімдер, көрмесін деп тілейсің, көргенімдел. Көлік мінген ұрпағы сапқа тұрып, танк айдаған қартыма жол беріңдер. О, қария, жұртыңның жан мұндасы, азайып бара жатыр тағдырласың. Май айында майдан кер керек елге. Балдарыңды атасыз қалдырмашы, балдарыңды ессіз қалдырмашы. Алло, балам? Амансыңдар ма? Мен ғой мамаң. А, мам, бұл сен бе? Айта бер. Жағдайларың қалай, балам? Қалайсыңдар, жақсыңдар ма? Немерелерім қалай? Келінің дені сау ма? Не ғой, балам? Менде бәрі де жақсы. Тамағым тоқ, жатқан жерім жылы, бәрі де жақсы. Тек немеремді сағынып, үйді сағынып, бір барып келейін деп едім демалысқа. Немерелерімді сағынып, қолымнан келгенше кеудеше тоқып, соны бір кигізіп қызықтайын деп, мені алып кете аласың ба балам? А, қазір мен Жаннадан сұрайын. Жанна! Да, алло. Біз осы апта үйде болмаймыз. Сіз сол жақта тып-тыныш отыра берсеңізші, өзіміз айтамыз келетін уақытта. Бұл өмір кәдімгі бағдаршам. Кәдімгі бағдаршам аңғарсаң, үш түрлі өмірдің кезеңі, үш түрде өзгеріп жанған шам. Қызыл түс қартайған кезеді, өмірдің ең соңғы кезеңі. Амалың таусылып тоқтайсың, жүрегің бәрін де сезеді. Бәрі де, бәрі де өтеді, күтеді, мәңгілік мекені. Бағдаршам жанады, сөнеді, адамдар келеді, кетеді. Тағдырдың түрмесі де, жойылмайтыр қоғамның бұл кеселі. Бір қария телміріп терезеге, бөбектерін күтумен күн кешеді. Мұң аяды, жүрегін мұң кеміріп, ағыл текіл жылайды бір дегіліп. Олым ертең келеді, келеді деп, өзгісі де келмейді мүлдем үміт. Жалғыз ұлдың кешіріп ол қылығын, жүректағы үмітке толды бүгін. Ей, ақ көңіл қария қайдан білсін, енді ешқашан келмесін сорлы ұлының. Сорлы ұлының ешқашан келмейтінін,
Сан рет айтты, білесің сен бейтінін, өлкісі жоқ, ескемей немересін. Өлкісі жоқ, олғыны көрмей түрін. Қарттар ие, тағдырдың түрмеседі. Жойылмай тұр қоғамның бұл кеселі, қариясын қадірлей алмағандар, қалай ғана атам боп, күн кешеді. Сөз күлкіріп жүзіңе үміт сыйлар жүрегіңе сөнбейтін бір жылы сөз бола алады дәріде жылуы жоқ өміріңнің мәніне бір жылы сөз жетпейді де тұрады жаурап жүрген адамдардың бәріне бір жылы сөз татитындай асылға Bir жылы сөз азық болар ғасырға Bir жылы сөз айта алмайтын пендеден Бүкіл әлем қорқу керек расында Bir жылы сөз өзгертеді айғаламды Bir жылы сөз бақыт етер адамды Жылы сөзбен жылытсақ қой бәріміз Мұзға айналып бара жатқан заманды Заманда жылу керек адамға Бір жылынып қалсын менің жүрегім Бір жылы сөз айтыңызшы мағанда Бір жылы сөз өзгертеді айғаламды Бір жылы сөз бақыт етер адамды Жылы сөзбен жылытсақ қой бәріміз Мұзға айналып бара жатқан заманды Бір жылы сөз өзгертеді айғаламды Бір жылы сөз бақыт етер адамды Жылы сөзбен жылытсақ қой бәріміз Мұзға айналып бара жатқан заманды Рахмет Үстел үсті, қағаз, қалам күл солғыш, тыныштықта тілсіз түнмен тілдесу, кеудесігін қағып жатыр маңсан күш құлағыма естілмейтін, бұл не шу? Күйінгенім көңілімнің сұрқышат, күйім менің күрең күздің кейпіндей, темекінің көк түтіні бұрқырап, сенетінің жалғыз мен міндейтіндей. Сағымның жүргендеймін соңында құрсағымда кісінеген құлын жыр өлең сәби әттен бірақ оның да мен секілді болашағы бұлыңғыр бұлыңғыр бір ақшардың парқ үстеп мен қойшы ақ кебінім төселген адамдардың барлығы да әртістер Раббымды режиссер десем мен бірі баққа бірі таққа таласып құшып жатыр бір шаттық бір өлім мен дәртеспін қара түнмен жарасып өлең жазу атқаратын рөлім әрбір әртес өз рөлін сомдайды менде бірақ жалғыз рөл азалла комедиядан сәл қоссаңыз болмай ма тағдырымның сценарийін жазарда
Осы менің маңдайымның сорлары, зор бағыда осы ғой деп таныдым. Тек ұрпағым жазғырмаса болғаны, сәл мұңдылау болған жүр жанырым. Жаным бірақ, жаным бірақ бұл рөлің қаймай жүр. Қиялмайды, қаймауда сандығым, шымылдықтың бер жағында шимай жүр. Ар жағында трагедия тақтырым. Ел сапына қосылмай ма еріні? Ей сахна, босағаннан бер жұрын. Өмір дейтін театр бар ең ұлы, ең дарынсыз әртісімін мен соң. Жалпы Айдос Жұмабаев дейтін әнімнен кейін өлең оқып қателік, сонда оқу керек болып тұр. Мына Жаңаөзенде әдеби орта қалыптаспаған бізде, біздің көп ренжитініміз де, көп өкпе айтатынымыз да осы еді. Мынау сол әдеби ортаның қалыптасудың бір басы болсын деген ниет бар. Сондай кездерде бір араласатын адам таппай қаласың. Мына Ақтауда өзімнің аяулы достарым бар, көп рухтастар деп біледі. Нұрдәулет, Иса, Нұрлан дейтін ағаларым бар, Ереке ағаларым бар. Соларды ойлап отырып, соларды сағынып отырып жазған өлең еді. Мына тұрған Ақтау болмаса, Ақтауға барып қайтамын дейтін. Ақтауға барып қайтамын бір-екі күнге, десем де соның келмей жүр ретім өлде. Шерімнің бәрін тарқатып қайтсам ба деп өлең мен сөздің қадірін білетіндерге. Ақтауға барып қайтамын бір-екі үш күнге, бір-екі үш күнге келеді ау жүре түскімде. Нұрдәулет пенен Исағам қоңырау шалып келіп қалама кім білсін ретістіңде. Ақтауға барсам дертімден айығам анық, уайым қайғы күйбеңім жайына қалып, жүр оқып қайтсам деп едім барша жеңгемнің түйе сүтімен демдеген шайына қанып. Ақтауға барсам жолығар көп екен адам, Ақтауға бару қуаныш мереке маған. Бойдақтығымды сөз қылып бетіме басып әзілмен сабап алады Ерекен ағам. Ақтауға барып қайтамын жақын арада. Барамын Нұрлан Мұсайып ақын ағама, еркелеп қайтсам деп едім ағам ғой асыл аты да дара, мен үшін заты да дара. Білмеймін мені ол жақта кім сағынарын, білмесем дағы ауып тұр мұнша құмарым. Сабырым қалмай бойымда сағынып кеттім өлеңі түгіл өзінде Мұрсалыбаның. Ақтауға барсам ұмытам бәрін қарағым, аман жолым бар ол менің қадірлі адамым. Айгүл Құбашты шақырып гитарасы мен әндерін тыңдап қайтамын табылдағаның. Ақтауға барып қайтамын бір-екі күнге, десем де соның келмей жүр ретім өлде. Шерімнің бәрін тарқатып қайтсам ба деп ем өлең мен сөздің қадірін білетіндерге. Жаңағы Ақтауға барып қайтам болса, мынау ауылға барам дейтін өлең. Бұл да бір реніштен туған өлең еді негізі. Өлеңнің өзі сондай ғой, бір кейбір сәттерден туады. Оны өлеңге айналдырамыз, сонымен қалады. Ауылға барам дейтін өлең осы бір жолым болмай жүрген кездері жазылған өлең болу керек. Құрысын бәрі ауылға барам, жаныма жара салмайтын, ағайын туыс бауырға барам, аяқтан тартып шалмайтын. Құрысын бәрі ауылға барам, өз ұлын өгей қылмайтын, ағайын туыс бауырға барам, арқадан пышақ ұрмайтын. Ауылға қарай асығам алып, азаяр сонда сор қайғы, марқұм әжемнің басына барып шер тарқатпасам болмайды. Неге келді екем алыс қалаға, ойланып жүрмін әлі де. Кетемін ертең қамыс қалаға, бір сілтеп қолды бәріне. Арманы мансап, тілегі байлық, бір-бірін иттей талаған, жүрексіздерден жүрегім айынып, жиіркеніп кеттім қаладан. Жиіркеніп кеттім қаладан мынау, ақ жүрек елді сағындым. Ауылдан ғана табала мынау, дауасын дертті жанымның. Жоқты деп бекер сабылған екем, тарылып бітті тынысым. Ауылға кетем, ауылға кетем, ауылға кетем дұрысы. Рахмет. Thank you.
Жағамнан кеп алғанды да кешірдім, аяғымнан шалғанды да кешірдім, жанға жара салғанды да кешірдім, кешірімсіз жандарды да кешірдім. Мен кешірдім адамдардың барлығын, кешірімге лайықсыңдар әрбірің. Ыза кектен ауыр екен тағдырым, жеңілденіп қалғандаймын сәл бүгін. Кешіремін, кешірмес дегімедім, ауыр жүктен арылсыншы жүрегім. Жер үстінде жүрген барлық адамдар кешірімді болса екен деп тіледім. Бес күн жалған сынақ еді талайға, кешірімді болу керек қалайда. Үренжіткен болсам егер абайсыз, сіз де мені кешіріңіз жарай ма? Біреулерден көңіл қалып жек көріп, біреулерге тас жүректей кектеніп, біреулердің жанға салған қайғысын кешір алмай қанша күнім кеттіліп. Кешіремін, кешірмес дегімедім, ауыр жүктен арылсыншы жүрегім. Жер үстінде жүрген барлық адамдар кешірімді болса екен деп тіледім. Бес күн жалған сынақ еді талайға, кешірімді болу керек қалайда. Ренжіткен болсам егер абайсыз, сіз де мені кешіріңіз жарай ма? Ренжіткен болсам егер абайсыз, сіз де мені кешіріңіз жарай ма? Жүрегім жер үстінде жүрген барлық адамдар кешірімді болса екен деп тіледім. Бес күн жалған сынақ еді талайға, кешірімді болу керек қалайда. Ренжіткен болсам егер абайсыз, сіз де мені кешіріңіз жарай ма? Кәдімгі бағдаршам, кәдімгі бағдаршам аңғарсам. Үш түрлі өмірдің кезеңі, үш түрде өзгеріп, үш түрде өзгеріп жанғанша. Жасыл түс шалынды жастығы, махаббат сезімге мас күні. Ойлау мен мереке мейрамды, ойлау тек бас емес бас мұңы. Бәрі де, бәрі де, бәрі де өтеді.
мәңгілік мекені Бағдаршам жанады сөнеді Адамдар келеді кетеді Сары түс ойланар шағын бұл Тыныштық таба алмай жаның бір Өмірдің жолында заң осы Өзіңді сол заңға бағынды Бәрі де бәрі де бәрі де өтеді Өтеді мәңгілік мекені Бағдаршам жанады сөнеді Адамдар келеді кетеді Қартайған кеседі Өмірдің ең соңғы кезеңі Амалың таусылып тоқтайсың Жүрегің бәрін де сезеді Бәрі де, бәрі де Бәрі де, бәрі де, бәрі де өтеді Өтеді мәңгілік мекені Бағдаршам жанады сөнеді Адамдар келеді кетеді Бәрі де бәрі де бәрі де өтеді Өтеді мәңгілік мекені Бағдаршам жанады сөнеді Адамдар келеді кетеді Бағдаршам жанады сөнеді Адамдар келеді кетеді Бәрекелді, құрметті қонақтар, ыстық ықыластарыңызға, қошеметтеріңізге мың алғыс. Ендеше ортаға қорытынды сөз сөйлеу үшін қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Азан Гүләйім Бақытқызын шақырамыз. Қошемет, құрметтеріңіз болсын. Республика өңірінен, облыс өңірінен және қала аумағынан келіп отырған поэзияға жаны құмар, өнер сүйер жұртшылық. Жаңаөзен қаласының тұрғындары мен қонақтары. Бүгін әндері көпшілікке танымал, 60-қа жуық өлеңіне саз жазылған 150-ден астам поэзиясы бар. Жас ақын, дара ақын, рухты ақын Тілеген Әлидің Бағдаршам ғұмыр деген керемет жақсы шығармашылық кешінің куәсі болып отырсыңыздар. Бұл шығармашылық кешті өткізу сонау Тілеген арнаулы оқу орнында оқып жүрген уақытында бір үлкен мақсат болып еді. Ол уақытта Керемет жақсы өлеңдермен танылып еді. Қазір сол Оразмағамбет Тұрмағамбет ұлатындағы Жаңаөзен мұнай және газ колледжінің көп деген ұстаздары отыр. Және Тілегенді өте жақсы қадірлеп, оның жырына сондай сүйсініп, табынып жүрген көп деген қаланың жастары Және республика өңірінен көп деген ақын жанды жастар келіп отыр. Барлығыңызға рахмет. Алдағы уақытта да шығармашылық шабытты жазары көп болғай. Барлығыңызға үлкен рахмет. Сонымен қатар осы біздің республика өңірінен, облыс өңірінен бүгінгі шығармашылықты көтеріп келіп отырған барлық өнерпаздарға Және қалалық Жаңаөзен газетіне, телеарнаға үлкен алғыс айтамыз.
Бұл шығармашылық кеш тек бастауы ғана емес, әлі Жаңаөзенде жылдың аяғына дейін көп деген шығармашылық кештер бар. Сол жақсы шаралардың қонағы болыңыздар. Құрметті қонақтар, осымен тілеген Әли ағамыздың «Бағдаршам ғұмыр» атты шығармашылық кеші өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше қош, аман, сау болыңыздар. Құрметті қонақтар, республика және де облыс аумақтардан келген қонақтарымызға осы кештен соң қонағасымыз бар, өздеріңізге ескертіп жатқан жайымыз бар. Құрметті шығармашылық кешке қатысушы, барлық өнерсүйер қауым, облыс және республика өңірінен бүгін тілегеннің шығармашылығына арнайы шақырылған қонақтар, Ақниет мейрамханасында сіздерге арналған қонағасы бар.